Әлеуметтік желіні ашып отырсаң, діни уағыздар реттен шығып тұрады. Оның тыңдайтыны бар, тыңдамайтыны да жетеді. Жалпы интернеттен уағыз тыңдайтындардың құлағын алтын сырға. Елімізде діни уағыз айтатындардың арнайы рұқсаты болады. Ескеріңіздер. Сонымен қатар, рұқсат етілмеген уағызшылар да бар. Олар кімдер? Интернетті ашып ерінсеңіз, міне сізге топ 10 радикалды уағызшылар. Абу Ханзала, Инкогнито Шам, Абдулла Абу Абдрахман Молдовский, Содик Самарканди, Ахлиддин Навкати, Абу Мухаммад Аль-Джулани, Абдулла Разак Аль-Махди, Абдулла ибн Мухаммад ибн Сулейман Аль-Мухайсини, Абуль Фатх Аль-Фаргали, Арслан Булгарский. Осылардың айтып отырғандарына терең үңілсек, елімізге деген патриоттық сезімді жоққа шығарып, ұлттық құндылығымыз бен салт дәстүрімізден алшақ қылмақ. Атадан мирас болып қалған домбыра, жеті ата, сәлем салу деген секілді қазынамызды бұрмалап жүр. Санаға сақталған қазақ деген ұғымды жою үшін өз айтқандарына сендіріп, жат ағымға жетелейді. Радикалдардың айтқанына сеніп, өзге ағымның жолына түсуден өзіңізді сақтаңыз. Қорыта айтқанда, әлеуметтік желі діни білім алатын жер емес.